Үндістанның оңтүстік шығысында орналасқан Антхра-Прадеш штатындағы Кокинада қаласында отшашулар фабрикасында жарылыс болды. Қайғылы оқиғадан 20 адам қаза тапты, тағы 15 тұрғын жарақат алды. Жарылыстан кейін ғимаратта өрт шыққан. Қазір тәртіп сақшылары төтенше жағдайға қатысты тергеу амалдарын бастады. Жарылыс от фестивалі Дивали мерекесінің қарсаңында болып отыр. Жалпы Үндістанда отшашуларға деген сұраныс өте жоғары. Оларсыз діни мерекелер де, үйлену тойлары да өтпейді.